Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Менің есімім Гүлназ. Бүгін сіздермен осындай әдемі кепка козерогпен тоқып үйренетін боламыз. Бұл кепканы қыз балаларға да, ер балаларға да тоқуға болады. Кепканы тоқу үшін біздерге маркер, қайшы, крючок және де жіп қажет болады. Менде Ализа Дива 100 грамда 350 метр, 2 қабаттап тоқитын боламын осы жіппен. Және 2,5 мм крючокпен тоқитын боламын. Видеоны қарамас бұрын, достар, менің арнама тіркеліп, видеоға лайк басып, қорошаны басып қойыңыздар. Ең алдымен разетке тоқталайық. Экранда көрсетілген таблицаны қолдансаңыздар болады. Менде бас айналымы 49 сантиметр, яғни менің шапкамның төбесі 15-6 сантиметр болу керек. Яғни мен 15-6 сантиметр болатында етіп, осындай кепкамның төбесін тоқып аламын. Кепканың осындай төбесін тоқылуы мен каналымда бар, сілтемесін описание қалдыратын боламын. Кепкамыздың төбесін тоқып алғаннан кейін, ең соң қатардағы петля санын санап шығыңыздар. Ең соң қатардағы петля саны 3-ке бөлінуі қажет. Менде 18 қатар, 18-ді 6-ға көбейткен кезде 108, яғни 108 петля. Менде 108 тобек безіне кеді, 108 3-ке бөлінеді. Енді арқарай тоқиымыз. Арқарай біздер әрбір петляға бір столбик безін әкеденін тоқиымыз, яғни ешқандай петля қоспаймыз. Покровы тоқи беретін боламыз. Осылайша бірнеше қатар тоқиымыз, яғни мен 4 қатар тоқитын боламын. Әрбір петляға бір столбик безін әкеден айналдыра 4 қатарды тоқып шығамын. Өзіміз 4 қатар тоқып шығайық. Неге мен 4 қатарды маркер белгіленген петляға дейін тоқып алдым. Енді осы петляға крючогымыз кіргізіп біріктіреміз, яғни біздер қатарды аяқтаймыз. Енді біз арқарай узорды тоқитын боламыз. Сондықтан біздер қатарды аяқтап тоқитын боламыз. Біздің узорымыздың рапорты 3 петлядан тұрады. Яғни, бірінші воздушный петля, бұл бізде бір столбик безіне кеден алмастырады. Келесі петляға столбик безіне кеді. Жібімізді крючокқа іліп аламыз. Енді артқы воздушный петляның алдындағы петляға крючогымызды кіргіземіз. Крючогымызды кіргіземіз да жібімізді іліп шығарамыз. Шипті крючок қалемыз, осы петлянің барлығынан өткіземіз. Екі. Өткіземіз. Енді келесі петлян тастаймыз. Онан кейін петляға столбик безіне кеді тоқиымыз. Онан кейін петляға столбик безіне кеді тоқиымыз. Енді жібімізді крючокқа әлеміз. Не, мұны тастап кеткен петляға крючогымызды кіргізіп, жіпті іліп шығарамыз. Жіпті крючокқа әлеміз, осы петлян барлығынан өткіземіз. Неке, осындай болады. Келесі петлян тастап, онан кейін петляға столбик безіне кеді тоқиымыз. Онан кейін тағы столбик безіне кеді тоқиымыз. Неке, жібімізді крючокқа іліп аламыз. Тастап кеткен петляға крючогымызды кіргізіп, жібімізді іліп шығарамыз.
Жіпті крючок қылеміз, крючоктағы петлян барлығынан өткіземіз. Кебізде осындай узор пайда болады. Енді тағыда осылай тоқитын боламыз. Яғни, бірінші петляны тастаймыз. Екінші петлядан бастап. Бір петля. Бір столбик безіне кеді. Екі столбик безіне кеді тоқиымыз. Онан кейін тастап кеткен петлямызға крючогымызды кіргіземіз да. Жібімізді іліп шығарамыз. Жіпті қайтадан крючокқа іліп, крючоктағы петлян барлығынан өткіземіз. Кей осындай болып шығады. Тағы да бір петлян тастап, келесі петляға столбик безіне кейді. Онан кейін петляға столбик безіне кейді тоқиымыз. Жібімізді крючокқа іліп аламыз. Тастап кеткен петляға крючогымызды кіргізіп, жібімізді іліп шығарамыз. Жіпті крючокқа іліміз, крючокта петлян барлығынан өткіземіз. Неке? Осылайша қатарды айналдыра тоқып шығамыз. Неке мен тоқып алдым. Енді значит, бізде воздушный петля, яғни бір столбик безіне кеден алмастыратын воздушный петля бар. Соған крючогымызды кіргізіп, қатарды аяқтаймыз, яғни біріктіреміз. Енді қайтадан воздушный келесі қатар тоқитын боламыз. Воздушный петля. Бұл бізде бір столбик безіне кеді алмастырады. Енді келесі петля столбик безіне кеді тоқиымыз. Онан кейін петляға столбик безіне кеді тоқиымыз. Яғни бізде бұл жерде соңғы қатарда мінекей. Соңғы қатарда бізде 108 столбик безіне кеді еді ғой. Сол 108 столбик безіне кеді осы қатарда тоқылады. Яғни сіздерде басқа сан болуы мүмкін. Менде 108 мана ең соңғы петля санын санап алыңыздар деген болады міне. Сол кезде менде 108 болатындығын. Енді тағы да 108 столбик безіне кеді тоқитын боламыз осы қатарда. Яғни 108 столбик безіне кеді болады. Неке? Әрбір петля. Бізде петляның неке көрініп тұрады осылай. Осыларға столбик безіне кейді тоқиымыз. Яғни бізде мына узорда 3 столбик безіне кейді бар, осылай 3 столбик безіне кейді неке көрініп тұр. Осы петляның барлығына столбик безіне кеді тоқып шығамыз. Ешқанда петля қоспаймыз. Столбик в столбик. Әрбір петляға бір столбик безіне кетеден айналдыра тоқып шығамыз. Неке қатар тоқып алдық. Енді бірінші петлямен біріктіреміз да қатарды аяқтаймыз. Келесі қатарды тоқимыз. Келесі қатарда міне бірінші мына узормен тоқитын боламыз. Яғни бірінші қатарда да етіп тоқитын боламыз. Яғни бір воздушный петля. Бұл бізде бір столбик безіне кеден алмастырады. Келесі петляға столбик безіне кеді тоқимыз. Енді мына воздушный петляның алдындағы петляға жіпті крючокқа іліп аламыз. Мына петляға крючогымызды кіргіземіз. Жібімізді іліп шығарамыз.
Шипті күрчөкке қайта әлеміз да, күрчөкті апетлен барлығынан өткіземіз. Енді қайтадан бір петлен тастап, келесі петляға столбек безіне кеді. Келесі петляға столбек безіне кеді тоқаймыз. Жіпті крючоққа әліп аламыз. Мана тастап кеткен петляға крючоғымызды кіргіземіз да, жібімізді әліп шығарамыз. Крючоққа жіпті әлеміз. Крючоктағы петлян барлығынан өткіземіз. На бірінші қатардағыдай етіп тоқитын боламыз. Бізде осындай өтінуді столбек болады. Арқарай туры осылай тоқитын боламыз. Бір петлян тастап, келесі петляға столбек безіне кеді. Келесі петляға столбек безіне кеді тоқимыз. Шіпті крючоққа әлеміз, мана тастап кеткен петлямызға крючоғымызды кіргізіп, шіпімізді әліп шығарамыз. Шіпті крючоққа әліп аламыз, крючоқтағы петлян барлығынан өткіземіз. Неке осылайша қатарды тоқитын боламыз. Айналдыра қатар тоқ шығайық. Неке тоқу алдық. Енді бірінші петлямен біріктіреміз да, қатарды аяқтаймыз. Келесі қатарды мына қатар тоқитын боламыз, яғни әрбір петляға бір столбек безіне кеден тоқимыз. Бірінші бір воздушный петля, бұл бізде бір столбек безіне кеден алмастырады. Келесі петляға, келесі петля бізде столбек безіне кеді тоқимыз. Онан кейін петляға да столбек безіне кеді тоқимыз. Келесі петляға столбек безіне кеді. Келесі петляға столбек безіне кеді. Келесі петляға столбек безіне кеді. Неке біздің узорымызда 3 столбик безіне кеді бар. Осылайша қатарды айналдыра столбик безіне кеді тоқып шығамыз. Яғни бізде менде 108 столбик безіне кеді болады. Айналдыра тоқып шығамыз. Неке қатар тоқу алдық, енді бірінші петлямен біріктіреміз да, қатарды аяқтаймыз. Келесі қатар тоқимыз, бір воздушный петля. Келесі петляға столбик безіне кеді тоқимыз. Воздушный петляның алдындағы петляға енді мына узорды тоқитын боламыз. Шіпті крючоққа әлеміз. Алдыңғы петляға крючоғымызды кіргізіп, шібімізді әліп шығарамыз. Шіпті крючоққа әліп, крючоқтағы петляның барлығынан өткіземіз. Бір петляны тастаймыз, келесі петляға столбик безіне кеді. Келесі петляға столбик безіне кеді. Шіпті крючоққа әлемізді, тастап кеткен петлямызға крючоғымызды кіргізіп, шібімізді әліп шығарамыз. Шіпті крючоққа әліп, крючоқтағы петлян барлығынан өткіземіз. Неке мына қатарды тоқып шығатын боламыз. Бір рет көрсетейін. Бір петляны тастаймыз. Келесі петляға столбик безіне кеді. Онан кейін петляға столбик безіне кеді. Шіпті крючоққа әлеміз. Тастап кеткен
кішкен петлямызға крючогымызды кіргізіп, шивімізді іліп шығарамыз. Шипті крючокқа алеміз. Крючоктағы петлян барлығынан өткіземіз. Болмай кетті. Неке шипті крючок қалемыз. Бастап кеткен петлямыз крючогымыз кіргізіп, шипімізді іліп шығарамыз. Шипті крючок қалып, петлядағы крючокта петлян барлығын өткіземіз. Неке осылайша қатарды айналдыра тоқып шығатын боламыз. Неке қатар тоқып алдық, енді бірінші петлямен біріктіреміз да қатарды аяқтаймыз. Неке қатар аяқталды. Енді келесі қатарда столбик безіне кедамен тоқып шығамыз. Яғни әрбір петляға столбик безіне кедамен тоқиымыз. Онан кейін қатарда осы қатарды тоқитын боламыз. Яғни біздің узорымыз осы екі қатардан тұрады. Осы екі қатарды майкезек тоқи отырып, біздер бірнеше қатар тоқитын боламыз. Осылайша біздің узорымыз осылайша болады. Осылайша біздер бірнеше қатар тоқитын боламыз. Мен қазір тоқып аламын, сонан кейін неше қатар тоқығанымды сіздерге айтатын боламын. Бірнеше қатарды осы екі қатарды алма кесек тоқи отырып, өзіміз тоқып шығайық. Неке мен тоқып алдым. Менде шапканың осы кезде биіктігі 16 сантиметр болды. Және узор бойынша 7 қатар тоқыдым. Енді ары қарай тоқимыз. Ең соңғы петляға крючогымыз кіргізіп аламыз. Неке ең соңғы петля. Енді біріктірмейміз. Бірден спирали тоқып кететін боламыз. Осылайша келесі қатарды тоқиымыз. Яғни әрбір қатарға бір столбик безіне кетеден екі қатар тоқитын боламыз. Осылайша бір қатар тоқиымыз, онан кейін бірден екінші қатар тоқиымыз. Осы екі қатарды өзіміз тоқып шығайық. Неке мен тоқып алдым. Тоқып алдым да шібін қиып тастадым. Әр қарай жалғастырып тоқитын боламыз. Бірінші, біздер алдыңына козерогын тоқып алуымыз керек. Онан кейін тағы да жалғастырып, осы жерден қайтадан тоқитын боламыз. Бірінші козерогын тоқып алайық. Ол үшін артқы шовты ортасына белгілеп аламыз осылай. Онан кейін неке бүктелген жерден неке мынау бізде бүктелген кездегі петлямыз, соның алдынан аламыз. Осылай. Және шетінен де солай жасаймыз. Осылай. Осылай белгілеп аламыз. Енді козерогын тоқитын боламыз. Шібімізді түйіп аламыз алдымен. Осылай.
Козерогты, екінші номерлі крючокпен тоқитын боламын. Екі маркерді петлянің төменгі бөлігіне белеп қойдым. Енді осы петляға крючогымыз кіргізіп, шыбымызды әліп аламыз. Екі әліп аламыз осылай. Нанги келесі петляны келесі петляға столбик безіне кеді тоқиымыз. Келесі петля столбик безіне кеді. Бұл бізде козерогтың бірінші қатары. Козерогтың бірінші қатарында біздер 8 прибавка жасауымыз қажет. Яғни 8 рет бір петляға 2 столбик безіне кеді тоқуымыз қажет. Ол неше петлядан кейін тоқылатыны маңызды емес, бастысы бірінші қатарда 8 прибавка жасауымыз қажет. Егер сіздерде маркер саны 8-ге жетсе, тағы да 8 маркерларыңыз болса, ендеше әр жерге 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 деп әр жерге 8 прибавка жасайтын петляларыңызды белгілеп алыңыздар, сол бойынша жасайсыздар. Менде енді мынадай маркер саны 8-ге жетпейді, сондықтан мен өзім сана отырып әр жерге тоқитын боламын. Бірақ маңызды емес, ортасында қанша петля тастайтындарыңыз ол маңызды емес, бастысы бірінші қатарда 8 прибавка прибавкамен тоқисыздар бірінші қатарында. Солайша өзіміз тоқып шығайық. Екі маркерге дейін тоқып алдық. Енді маркер тұрған петляға біріктіреміз. Енді келесі қатар тоқимыз. Келесі қатар тоқ үшін біздер өзімізге қаратып айналдырып аламыз. Өзімізге қаратып айналдырып аламыз да. Мана біріктірген петлямызды тоқмаймыз. Яғни екінші петлядан бастап тоқимыз. Мына біріктірген петляны біздің жібіміз осылай жауып кетеді. Енді келесі козерогтың екінші қатарында біздер петляның теріс беті өзімізге қарап тұр ғой. Осы теріс бетінен өзімізге қарап тұрған жағының петляның неке? Бұлай оң бетінен қараған кезде артқы петлясы, артқы стенасы, ал неке теріс бетінен, яғни өзімізге қарап тұрған жағының алдыңғы петлясы болып есептеледі. Яғни осы петляның бір стенасының ғана тоқитын боламыз. Яғни біріктіру арқылы біздер тоқиымыз. Мінекей бірінші петлямыз, онан кейін келесі петлямыз осылай. Нажаны қарап отырыңыздар, сонда міне слай болып шығады бізде. Екеуін бірге алып қоймаңыздар, тек бір жағын ғана тоқыңыздар. Соған мұқият болыңыздар. Кейін осылайша соңғы үш петляны тоқмаймыз. Яғни соңғы төртінші петляға дейін тоқимыз. Осылайша
топшайық. Неке қатар тоқылалдық. Және 3, соңғы 3 петлен тоққан жоқпыз. Яғни біздер біріншісінде маркер белгіленген петлен санамаймыз. Онан кейін петлен бастап санаймыз. Яғни біріктірген, жібімізді біріктіріп алған петлен санамаймыз. Кәдімгі столбик безінәкедамен тоқылған петлен санайдым ол бізмен 1, 2, 3, 4-ші петлен аяқталдық. Енді келесі қатар тоқыймыз. Яғни козерогтың 3-ші қатарын тоқитын боламыз. Жібімізді міне осылай алдыға қарай аламыз да. Бірінші петлен тоқымаймыз. Бірінші петлесін. Және бірінші петлені осы жібіміз жауып тұрады. Екінші петледен бастап тоқимыз. Екінші петледен бастап тоқимыз. Бірақ бізде петлянің неке? Мына шеттен бастап. Петлянің астың жағынан аламыз сонда. Екінші қатардағы не? Сондай бізде өрілген секілді болып тұр, иә? Осы жердің үстің жағынан және мына петлянің астың жағынан алып тоқимыз. Астың жағына қараған кезде неке осындай? Осы жерден бастап тоқитын боламыз. Столбик без накида. Неке? Столбик без накида. Қараған кезде көрініп тұрады прям. Неке? Осы жерге столбик без накида. Осылайша тоқып шығамыз. Әр петлеге бір столбик без накидадан тоқитын боламыз. Осылайша қатарды тоқитын боламыз. Топшайық өзіміз. Неке қатар тоқып шықтық. Соңғы 3 петляны, неке 1, 2, 3, 3 петляны тоқымаймыз. Оны 4-ші петляға біріктіреміз. Онан кейін өзімізге қаратып аламыз қайтадан. Өзімізге қаратып аламыз. Мана біріктірген петляны тоқымаймыз. Біріктірген петляны. Біздің жібіміз жауып тұрады. Енді келесі петляның алдыңғы, яғни өзімізге қарап тұрған кездегі алдыңғы стенасынан тоқитын боламыз. Біріктіру арқылы. Мана тоққандай етіп тоқитын боламыз. Алдыңғы петлесіне. Осылайша. Осылайша қатарды тоқып шығамыз. Соңғы 3 петляны тоқымаймыз. Яғни соңғы 4-ші петляға дейін тоқитын боламыз. Біріктіру арқылы петляны алдыңғы стенасына. Мына теріс бетінен қараған кезде, осы тоқып жатқан бетінен қараған кезде мына бізге қара, біз жағымызда тұрған мына тоқылып жатқан жақтың қараған кезде алдыңғы петлянің алдыңғы стенасы, ал оң бетінен қараған кезде артқы стенасы. Осылайша біріктіру арқылы тоқып шығамыз қатарды. Неке қатарды тоқып шықтым. Соңғы 3 петляны тоқымаймыз. Яғни соңғы біріктіруді біздер 4-ші
петляға тоқиымыз. Енді өзімізге қаратып айналдырып аламыз қайтадан. Бізге біздер қараған кезде осындай сызық пайда болады. Өрілген секілді сызық пайда болады. Енді келесі, мына біздер соңғы петляны тоқымаймыз. Екінші петлядан бастап тоқитын боламыз. Мінекей петляның астыңғы жағынан, ал мына петляны осы жерден тоқитын боламыз. Екі осылайша тоқып шығамыз. Қатардың үш петляны қалдырамыз. Тоқымай. Соңғы қатардың соңындағы төртінші петляға дейін тоқитын боламыз. Осылайша. Әрбір петля бір столбик безін әкеден тоқитын боламыз. Неге қатар тоқып алдық? Енді соңғы үш петлян тоқымаймыз. Төртіншісіне біріктіреміз. Біріктіремізді. Үшімізге қаратып аламыз. Үшімізге қаратып аламыз да. Мана біріктірген петлян тоқымаймыз. Біріктірген петлян тоқымаймыз. Келесі петлядан бастап. Ну, терс петінен қараған кезде. Ну, алдыңғы. Петляның алдыңғы стенасынан алып тоқитын боламыз біріктіру арқылы. Екі. Осылайша. Осылайша тоқитын боламыз. Қарап отырыңыздар, что екі петлянің екі жағында алмай, мына тек өзімізге қарап тұрған жағынан алатын боламыз. Неке осылайша қатарды тоқып шығамыз. Соңғы міне 1, 2, 3, 3 петляны тоқымаймыз. Мына соңғы 4-ші петляға дейін тоқитын боламыз. Соңғы петля, төртінші петляны тоқитын боламыз. Тоқ шайық қатарды. Неке, тоқ шықтым. Соңғы үш петляны тоққан жоқпыз. Енді келесі қатар тоқиымыз. Өзімізге қаратып аламыз. Соңғы төртінші. Неке, соңғы қатар төртінші петляға тоқылған петляны тоқмаймыз. Келесі петлядан бастап тоқитын боламыз. Яғни біздер петляның астыңғы жағынан тоқитын боламыз. Осылайша
қойтым боламыз. Қатардың 3 петлясын тоқмаймыз да, 4-шісіне біріктіретін боламыз. 4-ші петляға дейін тоқып шығайық осылайша. Неке қатар тоқып шықтық, не, 4-ші, соңғы 4-ші петляға келдік. 4-ші петляға біріктіреміз. Қайтадан өзімізге қаратып аламыз да, манағы біріктірген петляны тоқымаймыз. Келесі петлядан бастап тоқитын боламыз. Яғни келесі петляның өзімізге қарап тұрған бетінен, яғни петляның мына оң бетінен, яғни алдыңғы бетінен тоқитын боламыз. Біріктіру арқылы тоқимыз. Қатардың соңындағы 3 петляны тоқымаймыз. Біз осы қатар тоқан кезде, оң бетінде бізде осындай өрілген секілді зор пайда болады. Осылайша тоқып шығамыз. Соңғы 3 петляны тоқымаймыз. 4-ші петляға тоқимыз ең соңында. Өзіміз тоқып шығайық. Неке тоқып шықтық қатарды. Соңғы 3 петляны тоққан жоқпыз. Енді өзімізге қаратып аламыз. Қайтадан. Мына 1-ші петляны тоқымаймыз да, келесі петлядан бастап тоқитын боламыз. Мына шеттен бастап тоқимыз. Мына петляның астыңғы жағынан мына өрілген узордың үстіне тоқитын боламыз. Осылайша әрбір петля бір столбик безінекеден тоқимыз. Соңында 3 петляны тоқымаймыз. 4-ші петляға біріктіру арқылы қатарды аяқтайтын боламыз. Өзіміз қатарды тоқып шығайық. Неге қатар тоқып алдық? Енді соңғы 4-ші петляға біріктіреміз. Солайша қатарды аяқтаймыз. Енді өзімізге қаратып аламыз қайтадан. Одан кейін 1-ші петляны тоқымаймыз. 2-ші петляның алдыңғы терс бет, бізге қарап тұрған бетінен, мінекі терс беті, соның алдыңғы бетінен аламыз. Яғни мана біздер осылай тоққан болатынбыз, осылайша тоқитын боламыз. Біріктіру арқылы петляның алдыңғы стенасынан алып тоқитын боламыз. Осылайша соңғы 3 петляны тоқымай тоқып шығатын боламыз. Соңғы 3 петляны тоқымаймыз. Ең соңғы петля бізде 4-ші петля. 4-ші петлямен қатарды аяқтайтын боламыз. Неке қатар тоқып шықтық. Енді жібімізді қиып тастаймыз.
кіреміз. Екі бізде сонда надай өрілген секілді петля қатар, яғни өрілген секілді узор. Міне бір, екі, үш, төрт, бес, бесе болды. Енді манағы қиып тастаған жерімізге келіп тоқитын боламыз, яғни шапканың өзін тоқитын боламыз. Шапканың өзін айналдыра козерогты барлығын тоқитын боламыз. Біздер қиып тастаған болатынбыз, сол қиып тастаған петляны біріктіріп аламыз. Екі біріктіріп алдым. Енді әрбір петля бір столбик безіне кеден тоқитын боламыз. Әрбір петля бір столб безіне кеденін мына маркерге дейін тоқып аламыз. Неке маркерге дейін тоқып алдық. Енді бізде маркер белгіленген петля амана біріктірілген петля тоне осығанда столб безіне кеде тоқиымыз. Онан кейін бізде неке тоқылмай кеткен, тастап кеткен үш петля. Осы үш петляны артқы стенасынан алып тоқитын боламыз. Столбик безіне кеді. Осы үш петляны столбик безіне кеді тоқимыз. Онан кейін мына шетке де тоқитын боламыз. Бұл шетке тоқсақ, бізде тесік пайда болады. Сол үшін мына петляға тоқимыз. Мына петляға. Онан кейін үш петля бізде. Сол үш петляның артқы стенасынан тоқитын боламыз. Бір, екі, үш. Онан кейін бізде неке мына петлядан аламыз. Одан кейін қайтадан үш столбик тастап кетілген. Үш столбиктің артқы стенасынан ақ тоқитын боламыз. Одан кейін мына шеттен тоқимыз. Одан кейін бізде үш петля, үш петляның артқы петлясынан алып тоқимыз.
деген үш петля. Одан кейін бізде козырогтың алдыңғы петлялар басталады. Оған біздер мына жібімізді қиып тастаған жібімізді бірден тоқып кететін боламыз. Мына қатардағыдай етіп тоқимыз, яғни мына шеттен бастап. Яғни петляның астыңғы жағынан алып тоқитын боламыз. Камерадан маған дұрыс ыңғайсыздау болып тұр тоқыған. Неге осылайша, мына шеттен тоқып шығамыз. Онан кейін осылай тоқимыз. Мына жерге дейін, яғни ең соңғы петляға дейін. Онан кейін қайтадан түсіп, туры мына жақта тоққандай етіп тоқитын боламыз. Осылай тұра тоқимыз. Туры мына жақтағыдай етіп осылайша тоқимыз да, одан кейін мына столбектерді тоқитын боламыз. Яғни әрбір петля бір столбек безінәкеден тоқитын боламыз. Мына шетке дейін, яғни қатардың соңына дейін тоқимыз. Өзіміз тоқып шығайық. Неге мен қатарды тоқып алдым? Маркер белгіленген петля менде қатарды басы. Енді ең соңғы қатар тоқитын боламыз. Ең соңғы қатар бізде біріктіру арқылы тоқылады. Біріктіруді біздер петляның алдыңғы стенасынан алатын боламыз. Осылайша біріктіретін боламыз. Әрбір петляның осы алдыңғы бетінен біріктіру арқылы қатарды айналдыра тоқып шығамыз. Екі, осылайша барлық козерогты да тура солай тоқимыз. Айналдыра тоқитын боламыз. Өзіміз тоқып шығайық. Неге мен айналдыра тоқып алдым. Онан кейін мына козерогтың үстіңгі жағына осындай әсемдік үшін 40 воздушный петля тоқтым, және 40 столбек сынакетім тоқтым. Және соны осы жерге тіп қойдым, козерогтың үстің жағына. И нандай түймені тіп қойдым. Сонымен біздің кепкамыз дайын. Достар, сіздерге видео сабақ ұнады деген ойдамын. Егер де осы видео сабақ бойынша қандай да бір сұрақтарыңыз болса, пікірге қалдырыңыздар. Видео сабаққа лайк басыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер. Ең бастысы, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Жаңадан шығатын видео сабақтар жіберіп алмас үшін қоңырау шалуды басып қойыңыздар. Келесі сабақтарымызда кездескенше, сау болыңыздар.